жебен оян алпыс қытаймен жалғыз айқасқан қазақ қыста үйде бос жатпайын деп петро қазақстан компаниясының шымкентте салынып жатқан зауытына жұмысқа тұрдым деп бастады ол әңгімесін соның ішіндегі ақтөбеден көшіп келген азия бағанас деген фирмаға кірдім жеңілі тянь жеңілі деген екі қытай бастық бар екен дөкей директоры ақтөбеде дейді тағы бір қазақ жігіт сол фирмаға жауапты бастық екен бөтен емес өзімнің жерлесім сонымен не керек жұмысқа кірісіп кеттік арнайы мамандық жоқ болған соң әдеттегі жұмысшы болдым бізбен қатар елу алпыс қытай бар екен ішкі қытайдың қаратабан жұмысшылары екен оларда. да алып бара жатқан білімі мамандығы жоқ бірақ аңғау елге арамза молда деп бәрін керемет маман иесі қылып дәреже беріп қойыпты сол арада өзіміздің талдықорған өңірінен барған 15-20 қазақ жігіті бар екен оларда әдеттегідей жұмысшы солармен танысып бірге тұрып жаттым бұрын мұндай орында жұмыс істеп көрмеппін қайдан білейін мұнда қытай мен қазақ жұмысшыға деген көзқарас басқаша қытайлар жұмыс барысында қазақтарды көз білмейді тіпті менсінбейді қазақтар төмен ана қытайлар сыйлы әлгі қазақ бастық жаны қалмай жалпылдап әлгі қытайлардың жағдайын жасап бәйік болып жүр өзінің қазақтарына қарап та қоймайды не керек алғашында үндемедім бірақ бар ғой ішіме симады бір күні таңертең ерте жаңбыр жауып тұрған шымкентте қыста да жауа береді екен ғой жер езіліп лайсаң болып жатыр жаңбыр тоқтар емес сонымен қойма ашылып жұмысшылардың бәріне жап жаңа сулық қолғап аяқ киім таратты таратқанын қайтейін алпыс қытай шырттай боп киінді де қазақтарға сыңар қолғапта та тиген жоқ берілмеді біздің өзіміздің бригадиріміз бар еді әлгінеме жер шұқып үндемей жұмысқа кеттік деп еді басқалары сөлпен қағып еріп бара жатыр. Әй, Жігіттер қайда барасыңдар күн болса мынау киімдерің анау қалай жұмыс істейсіңдер қазір мен киім сұрап келейін аналарға берді ғой бізге де беретін шығар барып сұрайын дедім содан складшы лауа деген қытайға барып бізге де киім берсеңші десем анау маған тіпті жауап қатпады көзін алайтып жұлқынып складты шарқылдатып кілттеп жатыр онымен қоймай ауыс кейін деп қазақшалап боқтап қоядыкөрдің бе соарда қаным басыма бір ақ шапшыды бастықсымақтың бірі сол қытай болатын баспен аузына періп кеп қалып едім шалқадан түсті үстіне қарғып мініп бес алты жұдырықты көсіп көсіп жіберіп едім бет шелектей болып шыға келді қас қаққанша қан жоса болды айғай шу үлкен автобуспен жұмысқа барушы едік соған жүгіріп кіріп елу алпыс қытайды бықпырт дегенде қылып қуып түстім біреу бетіме келген жоқ ешкім ұстай алған жоқ мені сөйтсем әлгі қазақ бастығым бар ғой шолдыраңдап менімен ұрсысып жүр ол маған жүгіріп мен оған жүгіріп әйтеуір басқалар ажыратып алды бірақ мен қазақ жігіттерінің біреуін де жұмысқа жібермедім алпыс қытай ғана кетті қазақ жігіттерді есіктен шықпайсыңдар мынаның басын шешіп алайық дедім неге солардың алдына түсіп сөлкек қағып құрша а? Олар иген киімді сендер неге кимейсіңдер жаңбыр бөлек бөлек жаумайды ғой бәрің бір шұңқырда жұмыс істейсіңдер деп біраз ұрсып алдым ертеңіне әлгі қазақ бастықпен тағы біраз ерегесіп қалдық оны да сабайын деп едім басқалары жібермеді өзінше қытайлардың арқасында жағдайын жасап ебін тауып жүрген біреу екен содан екі күн жұмысқа бармадым жүр деген ешкім болмады екі күннен кейін үлкен бастықтар келіп жиын ашты алдап сулап маған ыржалақтап күліп басқаша өзгере бастады мені үйіме 15 күнге демалысқа жіберді Айлығын тоқтамайды дейді олардың қулығын біліп сөмке киім кешегімді әдейі қалдырып кеттім екі үш күннен соң айлығымды артығымен салып жіберіпті көрдіңіз бе тура 15 күннен соң әдейі қайта бардым бастықтар мені демалысқа деп жіберген ғой барсам күзетші кіргізбейді оны кеңірдегінен бір сығып былай қойдым да төтесінен кірдім кірсем қытай бастықтары ыржалақ қағып амандасады қазақ жігіттерім жаңа сулық қолғап аяқ киімге жарған оларға әлгі берген еді. Бірақ мен онда көп жұмыс істеген жоқпын әдейі көруге барғанмын бар болғаны бір айға жетер жетпес жасаған екенмін ары қарай жалғастыра алмадым себебі менің онда намысым қорланады екен Ақшаны ғой шол, Ақша боқ дүние табылады ғой намыстың қорланғаны қиын екен содан үйге келген соң мынандай бір шумақ өлең жазып едім жаманға ұстатпаймын жағамды мен жаныма жақсыларды балап жүрем қазақтың тырнағындай намыс үшін сабадым лау аңды мен. жалпы қытай деген ер жүрек мықты ұлт ол емес олар бір жүрген залым тісі қисық көзі қысық арамзаның арамзасы бой дейтін бой әл дейтін әл жоқ тәл деген бірдеңе бір деген төбеден бір қойсаң жерге қазық қылып қағып жіберуге болады ал олар сол арадағы қазақтарға надан топас бір қазақты артына жел беріп жағдайын жасап бастық қылып қойған ол өз атына ипашып алған өзінше бір құдай өзінің қазағын қорлап ұлтының намысын жер қылып жүрген ойында жоқ оның бар ойы жоғары жалақыда ақша да тек қана ақша ақша үшін бар ғой артқы тесігін сатудан міне намсыздық, қарасаң қазақтың әжептәуір азаматы қарын десең қарын дарын десең дарын бар түр десең түрі келіскен білім десең білімі бар бірақ намыс жоқ екен иттің баласында мен осыны көрдімде де жүрегім қанжылады қатты намыстандым ағаш жылайды дейді мен балтаның шапқанын өкінбеймін оның сабы ағаштан болғанына ішім ашиды деп бұл да сол кей жағдайда қазақтың намысын қысық көздерге жығып беріп отырған сатқын ала көт, арамза намыссыз осындай есектер әйтпесе рухты намысты болса мыңғытай келіп бір қазақтың намысын таптай алмас еді сол үшін бізге әр қазақтың азаматы намысты жүрегі түкті болу керек басын алса да селт керек тірсегі дірілдемеу керек әр қазақтың азаматы алдымен ақшаны емес намысың мен рухыңды ұлтыңды ойла тірі жан тісті бағасың адал еңбек етсең қара мен қатын балаңды бағасың бірақ намысыңды сатып қатын балаңды бақпай ақ қой олай тірі жүрмін деп айтпай ақ қой намысыңды таптатып тапқан ақшаңның тап Кім-кімге де айтарым осы кең иықты көзі отты жігіттің жанарынан намыс ұшқындары шашырап тұрған еді жебен оян оқыған сұңғат ғазизұлы